Емшілерге кетіп қалатын әйелдер адамдар болады, дәрігерлерге сенбей. Одан кейін қазіргі таңда өте көп биологически активный добавки, БАДы. Сондайға көп сенетін кісілер бар. Бірақ енді оның сол мына емшіге кетіп емделіп кеткен деген әйел адамды әлі көрген жоқпын қатерлісікпен. Көбінесе ондай кісілер бізге жарты жылдан кейін немесе бір жылдан кейін ауыр жағдайда, халі ауыр жағдайда қайтып келіп жатар. Ондай өте жиі кездеседі. Өкінішке орай сүт безі қатерлісіктері көбейіп барады бірден. Ол тек қана біздің елде емес, ол әлем бойынша қазіргі қатерлісіктердің арасында бірінші орындарға шығып жатыр. Ал екіншіден жасарып барады. Қазіргі өтіп жатқан скрининг программасы 40 жастан басталады. Сондықтан 40 жастан кейін скринингті өткен әйелдердің көбінесе сол екінші, үшінші сатысында және бірінші сатысында табылып жатыр. Осыдан 5-6 жыл бұрын ондай өз-өзін тексеріп, профилактика ретінде дәрігерге бару деген аз болатын. Қазір чекап программалар көбейгеннен кейін әйел адамдар, көбінесе жастар, өз-өздерін қарап, денсаулықтарын қарап жүрген әйелдер жиі кездеседі. Ол өте қуанышты бізге. Қазіргі таңда жастарда көбейіп барады. 20-дан асқан, 30-дан асқан әйел адамдар келіп жатады. Көбінесе дәрігердің жіберуімен келеді. Олар чекап өтіп, өзінің жергілікті дәрігерлеріне барып, сол жерден ары қарай сүт безінің қатерлісігіне күдіктенсе, сол жергілікті дәрігерлер олар бізге онкологиялық орталыққа жібереді. Әрбір науқас мен мысалы ол кісіні бірінші қабылдағаннан бастап, ары қарай ота жасап, біздің бөлімшеден выпискасын алып, күліп, жағдайы жақсарып кетіп баратқан кезде, сол кезде біздің де қанатымыз өседі, өзіміздің жұмысымыздың нәтижесін көріп тұрамыз.